Сол айнасын жоғалтқан ару қыз күнге жылап көлдің суын толтырып отырады дейді. Ал айна әлі күнге дейін табылмаған екен. Содан бері біздің көлдің аты Айнакөл болған дейді. Ал кішкентай құрбақалар енді жатып ұйықтаңдар, таңертең тұрмайсыңдар. Ертең тағы да осы ертегін айтып беріңізші. Жарай, мен мұнан басқа ертегіні білмеймін де. Ал ол ару қыздың есімі кім екен? Ол жайлы ертегіде айтылмаған. Қой, мына қыздың айнасын тауып бермесек болмас. Ей, Камчат! Мен сенімен сөйлеспейм. Сөйлеспеймін деп сөйлесіп тұрсың ғой. Сөйлеспесем, сенімен сөйлесетінімді қалай жеткізем? Қашанға дейін сөйлеспейсің? Айнамды тауып бергенше сөйлеспейм. Аха, онда ертеңге жейін десеңші. Рас па Асықжан? Мен сенің айнаңды көл түбінен бүгін күн батқанша тауып берем. Рас па Асықжан? Ал таппасам? Мен де сенмен сөйлеспейм. Тоқта Асық, мен де сенімен барайыншы. Сен айнаны тапсаң, тағы да жоғалтып немесе сындырып аласың. Жарайды онда, жүр. Қуанамыз әр күнімізге. Қуаталып күн нұрынан біз. Қуаласып көлге шамылып. Қуаныштан ән саламыз біз. Тыңдаңыздар, хабарландыруға құлақ салыңыздар. Кім бірінші болып мына көлден жоғалған. Мыналар қайда кетті? Шығыңдар берің! Не істеп жүргендеріңді білесіңдер ме? Онда неге сөзді аяғына дейін тыңдамайсыңдар? Мұна ғой бірінші сүңгіп кеткен. Содан соң мен бірінші болып табайын деп. Нені? Сабыр түбі сары алтын! Алтын іздейміз, алтын. Мен бірінші табам. Тоқтаңдар, сап зөңдер, тік тұрыңдар, енді тыңдаңдар. Сабыр түбі сары алтын деген, шошаңдай бермей сабырлы болыңдар дегені. Түсіндіңдер ме? Нені түсіндіңдер? Көлдің түбінен жоғалған сары алтынды тапсақ, шошаңдай бермей, сізге келіп береміз. Жарайды, ары қарай тыңдаңдар. Осы көлде мына Камшаттың айнасы жоғалған еді ғой. Естеріңде болар? Есімізде. Жайында есімізде. Сол айнаны бірінші болып тапқанға арнайы сыйымыз бар. Алақай ол қандай сый? Ол кимоно. Алақай, ол не өзі? Ол спорттық киім. Карате, ушу сияқты спорт түрлерімен жаттығуда киетін арнайы форма. Түсіндіңдер ме? Дәл солай. Онда іске дайындалыңдар. Бақ.
Шабаш! Ей, қайда? Ақшасын кім төлейді? Мәне күнде осы. Ездеп жатыр бәрі. Ей, қойш, айтсам сен де кетіп қаласың. Онан да бізге шай құйш. Көк шай ме, қызыл шай ме? А? Бәрібір. Лимонмен бе, лимонсыз бе? Бәрібір. Сүтпен бе, сүтсіз бе? Бәрібір. Қантпен бе, қантсыз ба? Шайын қайнаған ба, қайнамаған ба? Қазір қайнап қалады. Мен самауырға су құйып, отын жаға берейін. Сіздер кетіп қалмаңыздар, жарай ма? Біз кешке дейін осында болам. Иә, асықпай қайната беріңіз шайыңызды. Онда мен тез базарға барып, лимон, сүт, шай, қант әкеле қояйын. Мен жылдам. Бұл базарға барып келгенше күн бататын шығар. Шай қайнағанша таң атат. Қой, самаурыңды өзім қайната берейін. Алтын ұямыз, қазақ ұямыз, қандай ғажап достармен бірге. Ғажайып мекен, тамаша екен, ойнап күліп асыр сап жүрген. Қазақия жеріміз, кереметін көріңіз, демалыста ауылға қарсы алайық келіңіз. Биік таулармен бірге, өзен көлдер баулармен бірге, таусылмайды береке біздің, әр күніміз мереке біздің. Асығып жүріп, лимонды ұмытып кетіппін. Сүтті де төгіп алдым. Қантқа ақшам жетіңкіремей. Сонда не әкелдің? Салатын шай бар ма өзі? Ой бұ, бәсе тағы не ұмыттым десем, қап, қазір мен жүгіріп бар. Тоқта! Керек емес. Не бар өзі? Бар мен базар деген. Ас мәзір қайды өзі әкелші. Бәрі бар, не керек бар? Тұз дейсің бе? Қызыл бұрыш, кетчуп, майонез, не керек? Бәрі бар. Әкел деймін ас мәзірін. Кіш. Не бар екен өзі? Чихо, билли деген не бәле ол? Оны өзім де білмеймін. Ас мәзір бос болмасын деп жазғаным ғой. Бір жерде естіген бар еді. Сірә дәмді болса керек, әрі қарай оқи беріңізші. Оқысаңыз балалар, шамнан шырақ жағылар, іздегеннің алдыңнан опан аяқ табылар деген екен баяғыда бір данышпан таспақа. Мүмкін сендердің іздегендерің де табылып қалар. Оқыңдар. Қане берші маған. Табылды. Іздегеніміз шынымен де оп-оңай табылды. Айттым ғой сендерге, қане не таптыңдар? Айнам табылды. Алақай, айнам табылды. Осы ма іздегендерің? Мұны маған құндыз әкеліп берген. Bir қажетіңе жаратарсың деп. Мен мұны көзге шағылса берген соң төңкеріп стол жасаған едім. Я, содан көл түбінде жарқырап затқан соң, әкеліп әйеліме бере қойған ем. Сол күннен бастап әйелім түрлік істеуді ғой. Азаннан кеске дейін айнаға қарап, сасын тарайтта отырады. Тіпті тамақ істеуді де ғой. Я, тамақ демекші, бүгін бәріңізді мен сыйлап жіберейін. Қане таспақа, тамақтан не бар? Қуырылған балық дейсің бе? Креветки дейсің бе? Креветки деген не екен? Мен соны жеп көрсен. Ол менің білуімше шаянды суға пісіріп береді, қып-қызыл етіп. Шаянды? Оны қайдан аласыңдар?